Еліміздегі медицина университеттері докторанттарға жоғарылатылған шәкіртақы төлемей отыр. Мұны білім және ғылым министрлігінің департамент директоры Әділет Тойбаев айтты. Оның сөзінше, докторантура бойынша қазір 55 жоғарғы оқу орны бар болса, соның 47-сі ғана ұлғайтылған шәкіртақы берген, қалған 8 жоғарғы оқу орны бұрынғы деңгеймен төлеген. Білім министрі бүгін бұл мәселе бойынша денсаулық сақтау министрлігімен тиісті жұмыстар жүргізіліп, президент тапсырмасына сәйкес аталған университеттер докторанттарға жоғарылатылған шәкіртақы төлей бастайтынын хабардар етті. Берілген тапсырма 25%-ға өсіру. Біз жаңа көріп отырмыз. Университеттердің басым көпшілігі бұл тапсырманы дұрыс деңгейде орындады. Кейбір университеттер толығымен орындамаған. Осы университеттердің директорлар кеңесінің төрағаларына мен тапсырма беремін. Осы мәселені ең осы алдымызда тұрған бірінші директорлар кеңесінің отырысында қарап, бұл шешімді қабылдап, жалпы бұл сұрақты жабуымыз керек. Сонымен қатар, Аймағамбетов шәкіртақы бойынша да айтарлықтай өсім байқалған мәлімдеді. Егер педагогикалық мамандықтар бойынша білім алып жатқан студенттер өткен жылы осы уақытта 20 000 теңге көлемінде стипендия алса, қазір ай сайын 42 000 теңге алып отыр. Ал магистранттарға бұрын 53 000 көлемінде шәкіртақы берілсе, қазір 66 000 теңге. Докторанттардікі де бір жылда 81 000-нан 150 000-ға дейін өсті.